Бисмиллахиррахманиррахим. Аға, осы Құранды ашып бастағаннан бірден сандар көзге түседі де. Негізі ол деген баяғыдан келе жатқан сандар ғой, санмен белгіленген. Осы сан туралы не айтасыз аға? Енді жалпы Інжілде болсын, қай мына кітаптарда болсын, баста дейді Алланың нұры дейді, баста дейді сөз Құдай болып дейді. Құдайды Алла Тағала өзінің құдайлық сипатын жаратты дейді да. Сөйтті де сол құдайлық сипат болып жаралды да, сөз Құдайда болды дейді. Нұр, яғни сөз бастан нұр еді дейді да. Сол нұр дейді да, енді сонан кейін сол санға айналды дейді. Нұрды санға айналдырды. Сол сандар арқылы яғни әлем, мында айтады ғой, әлем сөзден жаралған дейді. Барлық жерде әлем сөзден, сөзбенен барлық нәрсе басқарылып тұр. Сөзбенен біз өсіп өнеміз, барлық айналып келгенде адамзатты жер бетінің халифасы қылдың дегенде олдың бірінші берген қасиет Аллаға ол есту, көру, ойлау, сосын сөйлеу мінекей. Естіп, көріп, ойлап сөйлейтін ең бір құнды, ең осы Алла Тағала құдайлық сипат мына адам баласы. Біздің адамдық баласы. Сондықтан сол адам баласына сол жанды берген, жан ол Құдайдан. Деген әркім өзін жан арқылы Құдай таниды. Жаның танысаң, мына жар дейді ғой, жаның танысаң, сен Құдай танисың. Жаның танымасаң, сен Құдай танымайсың. Енді осыдан енді барлық сөздерді Алла Тағала бізге түсіріп отырды. Яғни ал Құранда оны былай айтады. Мына жеті теңіз дейді, сия болып, жердің бетіндегі бар ағаштар қалам болып, Алланың сөзін жазған ол таусылмайды дейді. Таусылмайды дейді. Яғни барлық нәрсе енді сөз арқылы мына уақыт, бүкіл деген нәрсе, Алла Тағала бір нәрсенің жаралуын қаласа, оны бол деп айтады дейді. Сөз арқылы, яғни Алланың үні арқылы басқарылып тұр. Алланың арқылы ол таусылмайды да, ол қуат бізге сол, оны біз нұр дейміз, сол нұр, Алланың ол сол сөзі үні, нұр дегеніміз. Осы нұр арқылы біз басқарылып тұрмыз, нұр арқылы барлық өмір тіршілік не болып тұр. Бірақ енді біздердің ақылмен қабылдап пайымдауым үшін сол Құранды түсірді. Құран түсіргенде Мұхаммед пайғамбарымыз өзі 63 жасында ақыретке өтті өзінің несін, сонан кейін барып бүкіл Құрандар жинаттырып оның бәрін санмен белгілетті. Яғни белгілетті ме? Белгілетті. Мұхаммед пайғамбарым соны уахименен белгілетті. Біз адам баласы, біз оны ақылымыз жетпейді. Себебі мына Құранды оқыған кезде кейін бірте мына санның құпиясы ашылады. Санның адамсың, сонда Абай атамыздың өзі айтып кеткен, мен де бір сансыл ойшылдың бірімін деген. Яғни барлық нәрсе санмен басқарылады. Сан енді ол несі? Бүкіл мысалы сүренің барлық ойының қуатының несі орны ол сан. Мысалы 32 сүре десе, біз сол сәжде деген ұғымның барлық жер бетіндегі сәжденің оның ұғымы сол 32 деген санға келіп тіреледі да, сол орны. Оның сарайы, яғни айтқанда. Міне, енді философияда бар. Вакуум дейді, яғни бос кеңістік дейді, ол бос кеңістік болмайды дейді. Солардың бәрін дәлдеп әйтеуір қаншама осы ғылымдар еңбектен, яғни Аллан Құранда тағеске еткен жер мен көктің арасы теріс ойлар дейді. Теріс ойлар. Неге? Теріс ойлар. Яғни біз сол теріс ойларды, қарсылықты меңгеріп, соны жеңіп, орнына біз енді таза өзіміздің қуатымызды қосамыз. Яғни мына сол теріс ойлардан жан пайда болады, жанды көбейтеміз. Яғни Алланың бар жанын біз сол кеңістікке көбейтеміз. Біз жер бетінде жанды көбейту үшін жаралғанбыз. Яғни бүкіл нәрсенің барлық нәтижесі сандардың барып тұрағы келіп жанға келіп тіреледі мінекей. Яғни енді біз айтамыз, бір музыка тыңдасақ айтамыз да, ой ана я бір ән айтып тұрса, анау жанды дейді. Жан сөз айтты дейді. Неге? Ол енді, яғни сол сөздің ұғымменен ішкі ойы бір санға тұрақтаса, ол жанды өп селді. Міне. Кино көрсеңде жанды кино болады. Жанды кино, жансыз кино. Яғни оның екен өзің ұғымы, мақсаты, қуаты бәрі бір қуат қайналса, бір яғни сан қайналса, сол кезде біз оны жанды деп есептейміз. Енді бар нәрсенің жаны сан ол енді. Санға кеп тіреледі. Сондықтан жендер дейді,
ана жер мен көктің ортасынан өтіңдер, жындар мен адам баласы, сендер жердің көктің ортасынан өтіңдер, өте алмайсыңдар. Бірақ қуат пен дейсіңдер. Бірақ қуат деген не? Біз сол енді, яғни санға айналып, ол неге? Ол бір деген сан бар. Бір деген. Енді осы құпияның, сандың құпияларын зерттеп, адам баласы соны сол санның бұл ішкі өміріне үнген сайын адамда ойшылдық пайда болады. Ой, ойшылдық, философия ол санмен байланысты болу керек. Сондықтан мына Құранда қазір тұрған ол сандардың құпиясы, мына 19 санның құпиясы, басқа 11 сан, 11 санның неше түрлі сандардың құпияларын ғалымдар зерттеп шығарып отыр ғой. Айналып келген ол таң қалып отыр. Бұл Құран деген қандай есепке құрылған деп. Яғни ол сол сандардың ар жағында Алла Тағаланың бүкіл кітаптары тұрады. Мінекей. Сан деген кітап енді. Әрбір сан аят кітап болып қарасаң. Оның ішінде ғұмыр бар, оның ішінде тағдыр бар. Сол сан арқылы, есік арқылы біз өтеміз. Осындай жинем менің сандарды көп зерттедім. Қазір енді бұны сан туралы айту қазіргі заманда мүмкін емес та? Қазір уақытта. Неге? Мүмкін емес. Өйткені неге? Біздің мына екі күніміз жоғалып кеткен. Екі күн ол жете мен сана. Сана деген осы сандардың ең тоқсатын жоғары дәрежесі ғой. Сан арқылы ойлана білу ол сана дейді. Қазақ қайтып тұр сана деп тұр ғой. Яғни адам сан арқылы, яғни ғылым деген өзі сан менен байланысы да. Егер де біз бар нәрсенің өлшемін білу. Ғылым дегенің өзі, сен білімнің өлшемін білсең, онда ол ғылымға айналады. Өлшемсіз білім, ол ғылым емес ол. Ол білім қалымда қалады да, білім пайдаланасың, әр түрлі нәрсені білесің, оның бәрін өзің, біліміңді өзің өлшей білу керек. Міне сол өлшемге кеп, яғни математика деген бар. Иә, ең соңынан кетсек, сол өлшемге кеп тірелеміз да. Сол өлшемге кеп тіреміз. Сона кезінде Әл-Фараби атамыз бәрін соны айтып кеткен. Адам баласы осы хандисат білімін, сан туралы қазақты білімді меңгеру. Қазақта мына сандыбат сарай деген, қазақтың бүкіл мына шариғаты бұрынғы біздің, соң өте ойдағы атамыз айтып кеткен, бұрынғы біздің шариғатымыз мына арабтардың әлдеқайда көп еді. Мына 81-ге тиіспе, 12-ні теппе деген сияқты осындай біздің шариғаттарымыздың бәрі санмен белгіленеді. Бірақ солар кейіннен мына арабтар мен ислам келгеннен кейін жоғалып кетті деген де. Солым. Яғни біздің барлық бүкіл мына өмір тіршілігінің бәрі кезінде сандармен байланысты болған. Алла Тағала осы санның құпиясын қазаққа бергені, сол намат деген біздің нәсілдік тегіміз бар екен, біз әлі оны білмейміз. Осындай жағдайда енді мына санды Құранды мысалы қанша рет оқы, егер де сен сол санның мәніне ішіне үңіліп кіре алмайтын болсаң, бәрі сен ол Құранның шешімі болмайды. Сен Құран толық меңгере алмайсың. Ал неге дегенде, сен Құранды санмен ойлану керек. Өйткені сөзін жаттап аласың. Сөзін сен енді олай болайын, сен мысалы сен сөзін ұғым білесің, ұғымды өзің есіңде қалады, ол санмен бекиді. Әр аятты сен санмен бекітіп отырасың, сөйтіп отырғанда кез келген уақытта сегізде саған өзі ана сан арқылы келеді. Ана сан келген кезде сен есіңе түседі. А, мынандай аяттар ғой деген сөз есінеді. Бірінші, адамның естілігі де болсын, мынау есте сақтау қабілеті болсын, осылардың бәрі санмен байланысты. Енді бұл санның өзі енді қазір екі түрлі жағдай. Ақ пен қара. Қара теріс сандар жиынтығы мінекей. Теріс сандар жиынтығы ол қара болады. Сондықтан қазір адам мынау арам жеп, осы жалаңаш жүріп, қарланған сайын теріс сандарды ол жаттап алады да, бүкіл қазіргі білімдердің бәрі сол теріс сандарға негізделген, соның бәрін жатқа біледі. Ана Тетчердің деген жаулығы мынандай болыпты. Бұрынғы ана Клинтонның деген жаңа қасығы күмістен мынандай өрнек. Осылардың бәрі ол санмен бекіген ақпараттар ғой. Соны қазір біз енді осыны пайдаланып, біз осыдан ғылымды боламыз деп жатырмыз да. Ағылшын тілін меңгереміз де, осыны ғылымды. Бұлардың бәрі теріс сандар, сондықтан ағылшын тілі теріс сондай сандарға білмірген сен, оны ағылшын тілін өлі тіл деп атайды жалпы. Оң сандарға жансыз, өлі тіл. Ағылшын тілі өлі тіл. Технический жағынан бірақ мықты. Техника ең дұрыс қой. Бүкіл техника бұрып нәрсенің бәрі осы өмірге, дүниеге байланысты болғаннан кейін бұлардың бәрі теріс сандарға жиленген. Теріс сандарға. Білімнің көбісі осында теріс саған. Енді соны оң сандарға айналдыру үшін оған оны сол әрбір білімнің екінші жағы ол ілімі керек та.
ілімде қандай салыстыру керек. Сол екі ортадан барып, сосын ақыл пайда болады. Ақыл деген не ол? Ақыл дегенді біз ойлаймыз, білімді біз көбірек оқсақ, мына Құранды көбірек жаттап алсақ, мына шариғатты, сүннеттерін, осылардың бәрі ақыл деп ойлаймыз. Жоқ, ол ақыл емес. Ақыл деген? Құранды жаттап алсақ ақыл деп ойлаймыз. Иә, оқыл деп ақыл деп ойлаймыз, ана жаттап алсақ, аяттар не болса, ол пайғамбарымыз өткен, мына әуле бүйткен деп соғып отырады да, қазір тарихат, бүкіл қазіргі отырған сопылық негіздерін бәрі айналып келгенде, сол мына білімге негізделеді тәпсірлік. Баяғыда әуле мынандай жағдайда бүйткен екен, мынандай бүйткен екен. Бірақ ол ақыл болмайды. Себебі неге? Онда іс амал жоқ. Ақыл іс амалмен бекіген. Мінекей. Ақыл іс амалмен. Сол іс амалмен енді бұрынғы замандарда мына шариғатпенен болсын, миліміздің тарихатымыз болсын, мейлі мағрифатымыз болсын болған бір амалдар бар, іс амалдар. Мейлі ол отбасылық жағдай болсын, мейлі басқа жағдай болсын, мейлі мына тамақтану болсын, мейлі киім кию тәртібі болсын, бәрі оны кезінде оны жоғары дәрежеде тазалыққа, тақуалыққа сай осыны меңгерді. Ол ақыл болды. Ақыл болды ол. Бірақ бүгінгі заманға келген кезде олардың көбісі ескірді, тозды. Яғни бүгінгі заманға ол лайық емес. Бұрынғы заманда мысалы, арамас туралы әңгіме болмайтын еді де. Жоқ. Арамас туралы әңгіме, өйткені бәрі қолмен дайындалады, бәрі таза, мына адам астан улану деген, мысалы, шөптердің улануы деген, өйткені ол замандарда мұндай техника жоқ, мына табиғат білініп жатқан жоқ, су білініп жатқан жоқ, бұл көп нәрселер керек те жоқ. Біз сол уақытта ақылданамыз да, ал қазіргі заманда енді бізге білім де керек, ілім де керек. Білімменен біз мысалы осы судың, тамақтың қаншалықты ол біздің ағзамызға керекті, керек еместің біз білім арқылы анықтаймыз. Мына ас мынандай, онда мынандай қуаты бар, мынандай нәрсесі бар, мынан болады болмайды деп. Бірақ бұны ол біз білім тұрғысында, оның ішінде теріс сандар бар, теріс нәрсе бар. Біз оны қанша мысалы, мен қазір көп мысалы шығарып жатқан сүт керемет, мына қуатымын дейді, мен оны сүттер іше алмаймын. Міндетті түрде ана тез ашитын 5 күндік сондай сүттерді аламын. Сол сияқты қазіргі базарда тұрған қаншама тағамдарды мен алып жей алмаймын. Ол болмайды. Жерге түсіп кеткенің өзі болмайды. Себебі неге? Бұнда енді менің ағзама зиянды нәрселер бар. Оны ешқандай білімменен, приборменен, мына құралмен анықтай алмайсың. Сол сияқты қазір мысалы тұрған аурудың бәріне мынаған біреуіне баяғыда бас аурудың бәріне аспиринмен болса бол жазылып кететін да. Сен қазір сол аспиринді қазір ұстап жесең де бас ауруың жазылмайды. Қаншама аурулар көбейіп жатыр. Демек аурулар көбейіп жатыр деген сөз біздің тағамдану, білім арқылы біз тағамданып жатқанымыз, біздің әдебіміз, біз өмір сүру салтымыз дұрыс емес деген сөз. Яғни ауру деген күнә. Яғни біздің осы өмір сүру салтымызда күнә туындап жатыр. Сонан халық осындай тағдырлар бұзып, қияметке осындай жамандыққа ұшырап жатыр. Енді осындай жағдайда айтады, енді мына осыны енді Ибілістің ұрпақтары бірінші Құранның санын терістеді. Яғни екіншіден Құранда көп аяттары санмен алынбаған, оны жоғалтып жіберді, ол санды қабылдамайды. Мысалы, өліктер сөйлестіреді дегенді, оның жүрегінде теріс сан тұр, оны қабылдамайды, түсінбейді. Мана шығарып тастамайынша. Сандары ол нейрондар. Айрымда мысалы 700 нейрон бар, жүректе 200 нейрон бар, ол сандардың жиынтығы ғой, жанып тұрған. Бастағы оны. Соның бәрі ол қараланып кеткеннен кейін Құрандағы көп аяттарды қабылдамайды. Сосын күні өлшем жоғалады. Осыдан барады да енді қарама қайшылық қазір біздің террористіміздің бәрі осы Құраннан туындап жатыр да. Енді қазір қарапайым ғана санның барлығының негізі ол уақыт. Уақытпен өлшенеді да, не нәрсе де уақыт. Уақыттан туындайды да. Санның бар сонда біз қазақта айтады, уақыт емші дейді, уақыт төреші дейді, заман бәрі уақытқа байланысты. Біз уақыттың қандай нәрсе болсын, сол уақытпен Алла Тағаланың бізге бар өлшенің негізі уақыт. Сол уақыттың өзі кезі мына білімге бағыну керек та, біліммен біз анықтауымыз керек. Осы білімді қазір мысалы діншілер ислам әлемі алмайды. Олар хижрамен өмір сүреді да, пайғамбарымыздың мәуліт күні пайғамбарымыз туған оны деп мына хижраға айының есебіне ауыстырып жіберді да, қазір сонымен есептеп қарасаң пайғамбарымның жасы қазір 61-ге дейін қысқарып кеткен.
есептегенде. Енді кеше осы мәуілді айы, қазір осы сәуір айы мәуілді айы, біз мәуілді оқып жатырмыз. Оған енді дәлелді қазір өзі Алла Тағала өзі беріп жатыр. Сан мәуілдікі, біздің есебіміз дұрыс екен. Яғни, не нәрсенде жұппен, парымен жараттым деген, уақыттың өзінде жұп парлығы бар. Енді Құранда айтады, мысалы, Құранда оны ашық осы туралы, айды туралы, күн туралы, жаратылыстар туралы, мұна дерек беріп кеткен, ашықтан ашық. Не дейді, түнді дейді, түнді мен дейді, күндізді жабу үшін жараттым дейді. Түнді, күндізді жабу үшін жараттым деп, 13 сүре, 3 аятты ашық есік бекен. Яғни, түн көрпе, қазақтайды көрпе дейді, күндізді жабады. Енді егер де біз аймен есептейтін болсақ, онда ол айда қалай түн болады? Ол жаңағы, онда түн айды жабу керек қой. Ай түнде жабылмайды ғой. Түннің ішінде де ай жарық болып тұра береді. Күн жабылады. Міне көрдің бе? Күндіз. Күндізді түнді мен күндізді жабу үшін жараттым. Осында ойланған қауымдар үшін белгі бар дегенде, яғни сендер мына түнді күндізбен есептеңдер дегенде. Күнмен есептеңдер, аймен есептеңдер деген. Ашқынан шытырғы. Енді бұны бұлбірме осыны бұзылатқан қазір біз алтта біз бәрлық құлшылығымыз кеше мұна миғраж түнінде батырды. Осының бәрі ақымақтық, деймі? Адам енді ол санға бағынбай орын ауыстырғандай, біз сана миғраж түні осы хижрамен деп қаласақ, біз жүрегімізде ал сананы орындап болады, ақпарат болды. Ол енді қалғаны көп ақпарат кіргізбейді. Біз өзіміз орналастырамыз, осы орналас әбіліс осылай қып, қазір біздің мәсхабымыз да, тарихатымыз да, барында әбілістің ықпалы бар мінекей. Бізге теріс сандарды жасатып жатыр. Миғраж деген енді ол мына хижрамен байланысты. Ол миғраж деген қазанның 27-сімен байланысты, тұрақты ол. Пайғамбарымыздың туғаны, қазақта айтады, сәуір көкек дейді, мына Григориянмен есептеледі, ертең 11-нен 12-сі қараған түні пайғамбарымыз туған күні. Пайғамбарының туған күніне байланысты енді Алланың хикмет түседі. Яғни бізге хабар келді, осы Арыстан бабаның басында басталады хикмет болады. Мына жүректерге суықтық енеді талайларға, яғни нұр енді. Нұрдың өзі сол салқын нұр ғой ол. Айдың салқын нұры енеді, сол жүректерге енеді, жүрегі ауыратындарға өсе қауіп төнеді, жүрегі ауырмайтындарға жүрегі ауыратын болады. Ол қандай қатысады? Ол енді бәріне бірдей емес, бір осындай дүзелуге, осындай бір Алланы тануға дегенге осындай сүйтеді, ол нұр арта береді. Ауыса береді, ауыса береді. Қазақ халқының бәрі бұдан өтеді енді, басталды осының некесі.